Төтенше жағдай 30 тәулікке созылады. Қажет болса, төтенше жағдай режимі ұзартылады. Оған халық түсіністікпен қарауы тиіс. Осыған байланысты халыққа үндеу жасаған мемлекет басшысы қоғамдық тәртіп қатаң бақылауға алынатынын айтты. Көпшілік қатысатын іс-шаралар тоқтатылды. Көп азаматтар алдағы мереке күндеріне орай жоспар құрған болар. Дегенмен, бүкіл халық денсаулығы үшін осындай шешім қабылдап отырмыз. Ірі сауда нысандарының жұмысын шектеуге мәжбүрміз, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Бірақ азық-түлік дүкендері мен базарлар жұмысын жалғастыра береді. Ірі сауда нысандарының жұмысын шектеуге мәжбүрміз. Бірақ азық-түлік дүкендері және базарлар өз жұмысын жалғастыра береді. Ойын-сауық орталықтары, кинотеатрлар, театрлар, көрмелер және жұртшылық көп баратын басқа да орындар уақытша жабылады. Мемлекет шекара бойындағы өткізу бекеттерінде, вокзалдар мен әуежайларда санитарлық режим күшейтілді. Президент тапсырмасы бойынша үкімет қорынан дәрі-дәрмек, тест жүйелерін және зертханаға арналған жабдықтарды алу үшін қаражат бөлінді. Ауруханаларда орын жеткілікті. Мемлекет басшысы халық денсаулығына аса көңіл бөлініп отырғанын жеткізді. Менің тапсырмам бойынша үкімет қорынан дәрі-дәрмек, тест жүйелерін және зертханаға арналған жабдықтарды алу үшін қаражат бөлінді. Ауруханаларда орын жеткілікті. Осы шаралардың барлығы азаматтардың денсаулығы үшін жасалып отырған. Қаражат бар, осылай деген ел президенті ешқандай қиындыққа қарамастан халыққа барлық әлеуметтік төлемдер жасалатынын айтты. Айтуынша, елімізде азық-түлік қоры жеткілікті. Біз экономикалық жағдайды басты назарда ұстаймыз. Мемлекет барлық әлеуметтік міндеттемелерін орындайды. Елбасымыздың сарабдал саясатының арқасында бұған қажетті қорымыз қалыптасты. Азық-түлік қоры жеткілікті екеніне назар аударғым келеді. Күнделікті тұтынатын тауар бағасын негізсіз қымбаттатуға жол берілмейді. Ал ел жұртты дүрліктіріп, арандататын әрекеттерге тыйым салынады. Жалған ақпарат таратып, дүрбелең туғызатындар заңға сәйкес жауапқа тартылады. Қасым Жомарт Тоқаев кәсіпкерлікті қолдауға 300 миллиард теңге бөлінеді, деді. Осылайша шығындар максималды тиімді болатын бағыттарға бұрылады екен. Осы дағдарыстан абыроймен өтуіміз керек. Енгізілген шектеулерге әр азамат жауапкершілікпен қарауы тиіс. Әр адам барынша сақтанып, вирустың таралмауына атсалысуы қажет. Азаматтық жауапкершілігіміз осындай сәтте сыналады. Мемлекет басшысы осылай деді. Қасым Жомарт Тоқаев коронавирус індетімен күресуге Қазақстанның толық мүмкіндігі барын мәлімдеді. Бұл уақытша дүрбелең. Бастысы, енгізілген шектеулерге әр азамат жауапкершілікпен қарауы тиіс. Мақпал Рыспаева, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.